Есесіне, ертеден келе жатқан өркер тобы бейнебаян таспалауға асықпайды. Ел алдында өзімізді баяғыдақ дәлелдеген біздейтін жігіттер мерейтойлық кешін дүркіреті атап өткен еді. Алайда осы шарада ұжым мүшелерінің кейбірі жасырған өкпен азын ашық айтты. Қазақ эстрадасы аспанының үркер жұлдызына айналған этно-рок ұжымға 25 жыл. Ширек ғасыр бұрын құрылып, талай тыңдарманның құлақ құрышын қандырған әйгілі топ атаулы күнде күллі жанкүйерлер мен экс-мүшелерін қайта жинауға тырысты. Кешке топтың бұрынғы мүшесі Дәурен Сыздықов та келуі тиіс еді. Алайда өнерпаз Мәскеуден жете алмай қалған көрінеді. Есесіне үркердің игілігі үшін 10 жыл бойы аянбай тер төккен Нұрлан Албан сахнадан табылды. Өз уақытында өнерпаздар өзара түсініспеушіліктен соң топтан кетті деген қауесет желде ескен еді. Бұған қатысты Нұрлан Албан өз ренішін білдірді. Олар елдің баласы бірін-бірі батырым дейді қашаннан да. Сондықтан да, Құдайға шүкір, егер де орыс өркермен атшын үзісіп кететін болсам, бүгін күні концерт қатысам ба? Сондықтан жоқ. Ол елдің қаңқу сөзі, халық болғаннан кейін, халықтың әрқашанда екі түрге бөлінеді. Біреу сені даттайды, біреу сені мақтайды. Сондықтан даттап жатқан ағайындардың ойы шығар. Үркерліктермен қатар мерейтойда өзге әртістер де өнерлерін ортаға салды. Мәселен, шығармашылықтан тыс Жәмилә Серкебаеваның рок ұжыммен байланысы тығыз көрінеді. Мы с Айдосом Сагатовым. Айдос екеуміз бірінші сыныпта бірге оқыдық. Оқу жылының алғашқы күні мұғалім екеуімізді бір партаға отырғызып қойды. Яғни Сагатов пен Серкебаева. Болашақта дәл осылай шығармашылық кештерде бас қосамыз деп кім ойлаған. Кештің қадірлі қонағы ретінде шақырылған Парвиз Назаров болса, бүгінде тыңдарман арасында үркерге деген сұраныстың азайғанына сенгісі келмейді. Тіпті әнші кейбір әріптестеріне қатысты өз наразылығын айтып қалды. Үркер такой эталон. Үркер нағыз әртіс, нағыз музыкант, нағыз жұлдыздың эталонына айналғандай. Жігіттер бүгіннің өзінде жанды дауыста керемет кеш өткізді. Сондықтан өзге әншілерге үркерден үлгі алсын дер едім. Қазір барлығы фонограммамен ән айтуға әбден үйреніп алған. Аллық толған залға қарағанда жанкүйерлер қазақтың этно-рок ұжымын расымен сағынғандай. Тыңдарман әсерлі әндерді бірге орындап, үркерліктермен қимай қоштасты.